14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر لا كرر من در الله تعالى بقول قلت ليك مزدن يت مزد قبل قصن بس دردن يسكر مجرجن مسلمان بول سخطة من بير مجرجن يكي بمسا كيدي ونرسيجي أسا كنغل بالمجرجن اس أركيت مزدن بربار Ол іс-әрекетіміз бізді бұл дүниеде де, ақыретте де өкінішке соқтыратындығы күмәнсіз. Сол іс-әрекеттің бірі пенденің ақысы деген болады. Шариғат бойынша тыйым салынған іс-әрекеттердің біреуі бұл пенденің ақысын жеу. Себебі Алла Тағала осы пенденің ақысына қатты мән беруді біздерден талап етеді. Пенденің ақысы дегендегі мәселені былай деп түсінуіміз керек. Бір адамның затын Яғни ол бейтаныс болама, біздің танысымыз болама, яке болмаса бауырымыз болама, соның затын рұқсатсыз алмау. Оның затын рұқсатсыз пайдаланбау, яке болмаса сол бір адамның қасымыздағы қандай да бір жолдасымыз болса да, олардың артынан өсек айтпау, ғайбат айтпау, олардың алған қарызымызды дер кезінде қайтару, міне осының барлығы пенденің ақысы болып есептеледі шариғатта. Пенденің ақысы деген бұл ауыр күнәлардың бірі болып есептеледі. Өйткені оны пенде кешпейінше Алла кешпейтін бір күнә бар. Яғни бұл пенде ақысы. Сол пенде ақысын жеген уақытта, пенде ақысына біз қиянат жасаған уақытымызда ол тәубеменен кешірілмейтін, қажылыққа барсақ та өшірілмейтін, садақа берсек те, басқа зат берсек те, қандай бір қайырымды іс жасасақ та, яғни Алладан кешірім сұрасақ та ол пенде ақысы кешірілмейтін күнәға жатады. Біздің жасаған күнәларымыздың кез келгенін көз алдымызға елестетіп көрейікші. Егер де тәубе етсек, Алладан кешірім сұрасақ, Алланың кешпейтін күнәсі жоқ деп білеміз. Адам пендешілікпенен жағы ширк жасап қойса, білместікпен ол күнә жасап қойса, ішімдік ішіп қойса, яки болмаса зина жасап қойса, осы секілді қандай да бір іс үшін, амалы үшін, күнәсі үшін Алладан қолын жайып тәубе ететін болса, Алла Тағала Тәуәбу Рахим, Алла барлық тәубелерді кешіруші, мейірімді Алла. Бірақ та бір ғана күнә бар, ол сол кешірілмейтін, Алла кешпейтін бір күнә пенденің ақысы. Сол пенденің ақысында тұратын ең басты мәселеміз біреудің артынан тілдеу, біреудің артынан ғайбаттау. Бұл да пенде ақысына кіретін сөз. Біз қанша намаз оқысақ та, қанша ораза ұстап, мұсылманбыз десек те, осы пенде ақысына кейде аса мән бере бермейміз. Алла Тағала Құран Кәрімде Худжрат сүресінде мынаны бұйырады. Яғни біреудің артынан тілдемеңдер, ғайбаттамаңдар дейді. Яғни біреудің артынан сөз айту, ғайбат айту, жамандау ол өзінің бауырының өлген етін жегенмен бірдей дейді. Кім өзінің өліп қалған бауырының етін жей алады? Әрине одан тіксінесіңдер, оған сендер жей алмайсыңдар дегенде қалады. Міне олай болатын болса, бұл пенде ақысының басындағы осы тілімізден туындайтын іс-әрекет бар. Тілімізге ие болмайынша пенденің ақысын біз өтеуіміз қиын болады. Бұдан шығатын бір ғана жол болады. Сол адамнан барып кешірім сұралмайынша, ол адамды кештім деп айтпайынша, Алла бұл дүниеде де ақыретте де ол мәселемізді кешпейтіндігін естен шығармау керек. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бірде отырған кезінде жанында хазіреті Айша анамыз болады. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның ханымдарынан Сафия есімді ханым кіреді. Сонда ол кісінің бойы сәл қысқалау, аласалау болған еді. Сонда үстінде киімі де жаңағы сәл жұпыны болған еді. Сонда шығып бара жатқан кезінде хазіреті Айша анамыз, яғни ол кісінің бойының қысқалығы жайында бір ауыз ғана сөз айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хазіреті Айша анамызға бұрылып айтады: "Ей Айша" дейді. "Сен қазір сондай бір күнә жасадың" дейді. "Сенің істеген күнәңнің ауырлығы" дейді. "Теңізге тасталатын болса, теңіздің суының барлығын бұлғап жіберетіндей ауыр күнә жасатын" дейді ғой. "Е Алланың елшісі, мен жай ғана оның үстіндегі, оның бойындағы бір кемшілікті ғана айттым ғой" дейді ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, яғни дейді, адамның кемшілігін өзі жақтырмайтын сөзді оның сыртынан айтатын болсаң, ғайбат болады дейді. Ал айтылған сөз ода болмайтын болса, онда жала болады дейді. Сондықтан да біреудің бетіне айтқан кезде
жақтырмайтын, көңілі қаламайтын, көңілін ренжітетін сөзді сыртынан айтатын болсақ, бұл ғайбат болады екен. Сол себепті бұл сол адамнан кешірім сұралмайынша Алла Тағала кешпейтіндігін ұмытпауымыз керек. Ғайбат демекші, ғайбат бұл мұсылмандардың арасында тыйым салынған үлкен күнәлердің қатарына жатады. Яғни ауыр күнәлердің қатарына жатады. Себебі мұсылманның арасында, қоғамның арасында, екі жастың арасында, екі топтың арасында іріткі салатын, алауыздық тудыратын, біріне бірі қырғи қабақ дәрежеге жеткізетін осындай жағымсыз сөздер. Бұл жағымсыз сөздерге өте мұқият болуды шариғатымыз ескертеді. Өсек айту бұл шариғатымызда тыйым салынады. Қандай да бір сөзді, қандай да бір жағымсыз іс-әрекетті еститін болсақ, біз соны естіген кезде бірден қабылдау былай тұрсын, біз соның анық қанығын білмейінше ол нәрсеге жүгінуімізге, ол нәрсені өзгелерге жеткізуімізге болмайды. Өйткені біздің ойымыздағы нәрсемізді, яғни санамызға келген сөз, ой бұның барлығы суизан деп аталады. Суизан дегеніміз жаман ой. Ал сол жаман ойдың тілден шығуы ғайбат болады. Сол себепті Алла Тағала Құранда жаман ойға да бармаңдар. Сол жаман ойдың барлығы көпшілігі күнә болады деген екен. Сол себепті біздер тілімізден шығатын сөзді әуелі санамыздан саралап барып шығарғанымыз дұрыс болады. Қайшы жағдайда шыққан сөз қайтып келмейтіндігі және де ол адамнан барып кешірім сұрамайынша кешірілмейтіндігін ұмытпауымыз керек. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям біздерге осыны ескерткен. Яғни шариғатта осы өсектің, ғайбаттың, пенденің ақысының ауыр күнә екендігін, яғни шариғат біздерге қайта-қайта ескертіп отырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бірде мынандай бір сахабаларына қаратып мынандай сұрақ сұрайды. Муфлис дегеніміз кім? Білесіңдер ме дейді ғой. Сондағы сахабалардың ішінен біреуі тұрып айтады ғой, Алланың елшісі, муфлис дегеніміз бұл дейді. Бар затынан айырылып қалған адам дейді. Тақырға отыру. Яғни муфлис деген сөздің, яғни орыс тіліндегі көпшілігімізге ұғынықты болған сөз банкрот дейміз ғой. Дүниесінен барынан айырылып қалған адам дейді. Сонда ардақты пайғамбарымыз айтады. Жоқ дейді, олай емес дейді. Муфлис дегеніміз дейді. 5 уақыт намазбенен, 30 күндік оразасымен, зекетімен, садақасымен, нәпіл ғибадатымен қиямет қайымда Алланың құзырына барып, барлық сауаптарынан айырылып және де өзгелердің күнәсін арқалау арқылы тозаққа кеткен адамға муфлис деп атаймыз дейді ғой. Сонда бұл мәселені түсінбеген сахабаларға пайғамбарымыз басқа бір хадисінде келтіреді. Яғни ана дүниеге барған кезде адамдар Алланың құзырында бір-бірімен дауласатын болады. Бір-бірімен жаға жыртысатын болады. Бұл дүниедегі жасаған күнәсі үшін кешірмейтін болады. Сонда ол адамдар дауласқан кезде мынаны айтады Алланың құзырында. Е, жаратушы Алла, пәлен деген кісі мені тілдеді, пәлен деген кісі менің ақымды бермеді, пәлен деген кісі мені ұрды, пәлен деген кісі менің қарыз ақша алды да соны бермеді деп әркім-әркімен дауласады. Сол кезде Алла Тағала, яғни сол пендесінің ақысын әділ түрде екінші тараптан алып беретін болады. Сонда сен оны кешесің бе бауырыңды деген кезде әлгі кісі айтады екен, жоқ е Алла, мен оны кешпеймін, мен бір ғана шартпен кешемін. Ол пенденің жаңағы 5 уақыт намазын сауабы маған бер деп талап етеді екен. Біреуі келіп 5 уақыт намазын сауабын алса, екіншісі келіп оразаның сауабын алады, үшіншісі келіп басқа да жаңағы амалдардың сауабын алады. Сауап біткен уақытта өзге бір адам келіп, егер де күнәсі сауабы жоқ болса, онда менің күнәмді соған арқалады деп Алладан сұрайтын болады дейді. Сонда бүкіл сауабымен келген әлгі пенде сауаптарын барлығын бұл дүниеде біреудің артынан тілдеген болса, ғайбаттаған болса, ұрған болса, тізесі батқан болса, соларға үлестіріп беріп, ол біткеннен кейін барып өзгелердің де кешірімін алу үшін олардың күнәсін мойнына арқалап тозаққа кетеді дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисінде айтады, қияметте, ахиретте амал алтын мен күміс алмаспайды дейді, сауап пен күнә алмасатын болады дейді. Яғни пенделердің өз арасында бірін-бірін кешіре білу үшін осындай жағдайға баратындығын ескертеді. Сондықтан да мұсылман пенде ахиретте осы дүниеде жасаған сауаптарынан айырылмау үшін өзгенің ақысын жемеу керек. Өзгенің ақысын, яғни жеу өте ауыр, ал тек қана кешірімі Алладан емес, сол пендеден барып кешірім сұрау керек болады. Пайғамбарымыз бірде, яғни олжадан түскен заттарға шақырылады, бір жерге бару керек болады. Сонда түйесіне мініп, артына түйенің артына мінгесіп бір сахабасы отырады.
сол діттеген жерге жеткенше пайғамбарымыз түйесін чу-чу деп жағы қамшысымен ұрып отырады ғой. Сөйтсе қамшы түйеге тиеді және де әріде артында пайғамбарымның артында тұрған сахабаға да тиген екен. Сонда пайғамбарымыз оны байқап қалып, менің қамшым саған да тиді ме дейді. Иә дейді, жаңағыдан бері қарай сіздің қамшыңыз тиіп келатыр дейді ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям яғни оны оған енді ақысының өткендігін іштей сезіп тұр ғой. Содан діттеген жерге барып сол жерде олжаның малы үлестіріледі. Олжаға түскен соғыстан түскен малдарды үлестірген кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның иелігіне 120 қой түседі. Сонда сол 120 қойды пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям иелігіне берілген кезде, ей пәленше сен қайдасың деп сахабалардың ішінен бүйтіп қарайды. Мен мұнда міне Алланың елшісі деп пайғамбарымыздың құзырына келген кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям дейді. Жаңағы менің қамшымның тигенінің жағы өтемі ретінде мынау 120 қой сенікі болсын дейді. Яғни мені кешіріп қой дегенде қалады. Сонда әлгі сахаба айтады ғой, мен сол уақытқа шейін мұншалықты малға, мұншалықты дүниеге ие болып көрмеген едім дейді. Яғни пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жай ғана қамшы байқамастан тигені үшін әлгі сахабасынан осылайша кешірім сұрағандай кейіп танытқан еді. Олай болатын болса біздер де қадірлі ағайын, біздер де бір бірімізбенен өтіп кеткен күнәларымыз болса, бір бірімізді өкпе назымыз болса, қарызымыз болса, артынан айтып болған өсе ғайбатымыз болса, сол бауырларымыздан барып кешірім сұрайық. Ертең кеш болмай тұрған кезде. Мысалы, басым көпшілігіміз жаназаға қатысамыз. Сол жаназаға қатысқан кезде жаназа намазын бастамастан бұрын имам былай дейді жамаатқа қарап. Қадірлі ағайын дейді, осы марқұмның атынан артынан алашақ берешақтарыңыз бар ма дейді. Сонда жиылған жамағаттың басым көпшілігі де барлығы дерлік жоқ жоқ деп айтады. Және де сол алдыға сол марқұмның әкесін, бауырын, баласын, яғни ет жақын шығарады. Сөйтеді де былай дейді имам жаназа намазын шығармасын алдын. Мына жерде сіз мынау өзіңіздің ағаңыздың, әкеңіздің, ағайыңыз немесе бауырыңыздың алашақ берешағы болса өз мойныңызға аласыз ба дейді. Әлгі кісі де аламын деп жауап бергеннен кейін барып тұрған жиылған қауымға имам былай дейді, осы жерде болмаған және де алашақ берешағы болған азаматтар шығып жатса, марқұмнан емес енді мына кісіден сұрауы тиіс деп сол жерде аманаттайды. Содан кейін ғана барып жаназа намазы шығарады. Егер де бұған мән беріп қарайтын болсаңыз, яғни мұсылман адам бұл дүниеден қарызсыз құрысыз шығарып салудың өзі ол біздерге аманат болатын болса, біз сондай мойнымызда қалған қарызымызды, борышымызды немесе өкпелеткен бауырларымыздың көңілін сұрап олардан кешірім алсақ, ол біз үшін сауапты іс, ақыретке қалдырмаған жақсы. Бұл пенденің ақысы деген нәрсені қайталап айтамыз. Тәубе менен кешірілмейтін, қажылыққа барсаңыз да өшірілмейтін, Алладан қанша кешірім сұрасаңыз да ондай күнә кешпейтін бір үлкен бір мәселе бұл осы пенде ақысы. Әрине, бұл уақытқа шейін біздің жасаған қателігіміз бар. Біреудің көңілін қалдырдық, біреудің қарыз алып қарызын бермедік, біреуді балағаттадық, тісіміз батты, тіліміз тиді дегендей бұл нәрселердің барлығы өтті, бірақ қайсысы есімізде, қайсысын білеміз, ол да біз үшін бір қиын жағдай. Олай болса біз не істейміз? Олай болса бұдан кейінгі қалған ғұмырымызда мейлінше жақсылық жасап, мейлінше өзгелердің пенденің ақысын, өзгелердің ақысын жемеуге тырысайық. Және де қиямет қайымында Алланың разы болатын амалдарын жасайтын пенделердің қатарынан болсақ, ардақты пайғамбарымыздың айтқанындай, бәлкім Алла бізді де жұмаққа кіргізер. Алланың разылығын алатындай, яғни дауласқан кезде Алла Тағаланың, яғни біздерге сондай бір мархаматы болатындай амалды жасай білу үшін біз де мына өмірде қалған өмірімізде пенденің ақысын жемеуге тырысайық, өзгелерге қиянат жасамайық, тек қана дұрыс бір мұсылман болайық. Ардақты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтқандай, мұсылман адам кім деген кезде тіліменен, қолынан ешбір адам зиян көрмейтін адам деп сипаттаған болса, сол хадиске сәйкес дұрыс мұсылман болайық қадірлі ағайын.